Сәлем, сәлем, достар, қош келдіңдер біздің Балбалақай каналымызға. Бүгін Асылай, және Айсара. күшті ойын түсіреміз. «Арбузная давилка» деген. Қазақшасы қалай? Қарбыз. Мұңдақтапсы. Өте бәрекелді. Бірінші бастаймыз біз семечкамен. Ең қызығы, достар, егер де лайкты көп жинап, біз соңына дейін қарасақ, тіркеліп, соңында мына қарбыздың ішіне су құямыз. Сосын қыздардың басына у төгіледі да. Қызықтысы ең соңында болайын деп тұр. Ал, жинай ғой, семечкені сал ішіне. Так, кім бірінші бастайды? Үлкенге жол берейік да, Айсара. Апатай бастасын. Давай, Асылай, айналдыр. Не түсті бізде? Екі рет. Екі рет басамыз. Ал, давай. Ага. Келесі, Айсара. Переход, переход. Иә, апатайға береміз. Асылайға. Бір рет. Бір рет қосылды. О, қарбыз просто ашылды. Келесі жол Айсара. Бір рет. Ага. Кімнің басына тиіп төгіледі екен? Неше рет? Үш рет? Үш рет. Молодец, давай. Бір, екі, үш. Неше рет? Переход, переход. Ой. Бір рет. Бір рет, давай. Ага, келесі Айсараға бер. Үш рет, давай. Бір, екі, үш. Неше? Бір рет. О, уже қарбызымыз ашылып жатыр да? Қарбызымыз ашылып жатыр. Екі рет. Екі рет. Моя. Күшті, күшті, күшті. Айсараның басына төгілді. Енді сумен, енді сумен, су. Ал енді, қыздар, балдар, қызығы енді басталайын деп тұр. Су құямыз. Су кімнің басына төгілетінін қазір анықтайтын боламыз. Ой, ага. Екінші турды Айсара бастайды. Екі рет. Екі рет, давай. Бір, екі. Бұнда жалған. Бір рет. Bir. Ой, О. ашылды. Бір. Бірінші турде переход болды, қазір бір болды. Екі. Екі. Иә, екі бір бір. Бір, екі. Енді менде қазір точно. Ой. Неше, неше, екі рет. Маған семейді қосыңыздар. Не вода. Су-су болып қал. Достар, қызық болса, бізді лайкпен қолдап отырыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңдар! Тіркеліп отырыңдар, ұмытпаймыз. Сен қойыңыздар. Сен қойыңыздар.